Түркістан экобазарында жәрмеңке өтіп жатыр. Мұнда 3 күн бойы облыстың 16 ауданынан келген шаруалар барлық ауыл шаруашылық өнімдерін арзан бағада сатылымға шығарады. Сарыағаш ауданының кәсіпкері Мейірбек Үсенбаев та бар жиғанын жәрмеңкеге алып келіпті. Өзіміздің ауданнан өзіміздің қолда өсірілген табиғи өзіміздің табиғи өнімдер, помидорымыз бар, огурцымыз бар, капустамыз бар. Өзіміз қолда өсіріп отқан өнімдер барлығы. Özüm Berike Şarvajalı'nda 10-15 adam cümüşten kalmışlığım. 5-6 yılın kölümünde oldu cümüşte yatkanımızda. 5-6 yılın kölümünde 10-15 adam cümüşten kalmışlığım. Avdanın canlı ekonomikası kötü yatırımız olsa, ölesi olup yatırımız. Жәрмеңкеде күнге өңір тұрғындары ешқандай делдалсыз тікелей өндірушіден тауар сатып ала алады. Тиісінше бағада едәуір арзан болады дейді ұйымдастырушылар. Жалпы шараға облыс диқандары 500 тоннадан астам ауыл шаруашылық өнімдерін алып келген. Яғни қазіргі таңда тұрақтандыру қорында 3600 тоннадан аса өнімдер түрлері бар. Одан бөлек айналым схемасы бойынша кәсіпкерлік субъектілеріне қарыз беру арқылы осы әлеуметтік маңызды тауарлардың бағасын тұрақтандыру жұмыстары атқарылуда. Экобазар маңында жәрмеңке ұйымдастырылуда. Онда осы барлық әлеуметтік маңызды тауарлардың бағасын нарықтан төмен бағада, яғни әлеуметтік дүкеннің бағасында саудаға шығарып отырмыз. Атап айтқанда, нанның бөлкесі 70 теңгеден, қанттың килограмы құмшекердің 460 теңгеден, картоп 110 теңгеден, 40 қабат пен басты пияз 60 теңгеден және сәбіз 120 теңгеден. Жұмыртқа S1 S1 санатты тауық жұмыртқасы данасы 32 теңгеден. Басқа да өнімдер арзан бағада осы нарықтан төмен 20-30%-ға дейін төмен бағада ұсынылып отыр халыққа. Түркістан облысының негізгі даму бағыттарының бірі ауыл шаруашылық саласы. Осылай деген облыстық ауыл шаруашылық басқармасының басшысы Нұрбол Бекмұратов қазіргі таңда бұл бағытқа ерекше көңіл бөлініп отырғанын жеткізді. Осы ағымдағы жылы жалпы 859 000 гектар аумаққа ауыл шаруашылық дақылдары орналастырылды биылғы жылы. Қазіргі таңда одан 1,5 миллион тонна бақша дақылдары, миллион тонна көкөніс дақылдары, 110 000 тонна жеміс жидек, 325 000 тонна картоп дақылдары жиналып отыр. Жауаптылар тұрғындар тарапынан сұраныс жоғары болса, мұндай іс-шараларды жиі ұйымдастырып отырамыз дейді. Диқандар мен кәсіпкерлер де халыққа сапалы өнімді қолжетімді бағада ұсынуға әрқашан дайын. Мөлдір Ибадуллаева, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.